Амансыздар ма? Қымбатшылықтан қиналған жұрт тамақты қашан тойып жейді? Белгілі кезеңдерде бағалардың негізсіз өсуін құрайды. Азық-түлік құны шарықтап жатқанда 40 қабат неге ысырап болып жатыр? Мына капуста мені жарылып кетті. Уақыты өтіп кетті. Төтенше жағдайда пайдаланып, ақшаға құнығып жатқандар кімдер? Біз ол үлкен бизнес кәдік, сіздер аспаңыздар, сіздердің жағдайларыңыз бар. Шенеуніктер әлеуметтік маңызы зор заңды неге қалай болса солай жаза салады. Вы когда большие начальники там подписи свои ставите, вы хоть читайте, что вы отправляете. Коронавирусқа шалдыққан науқастың құлан таза айығып шықпайтыны қаншалықты рас? У него уже появился коронавирус и всю жизнь человек живет с этим. Біз үшін азық-түліктің қымбаттауы үйреншікті дүниеге айналып барады. Келісесіз ғой, не бәрі бір айда 5%-ға шарықтағанын статистика көрсетті, өзіміз де байқап жүрміз. Сауда министрі болса, ішіп жемнің неліктен күн құрғатпай қымбаттай беретінін енді түсініпті. Сөйтсе, тауарларды жедел жеткізуге, жүктеуге мүмкіндік беретін заманауи жүк түсіру қазір оны кросс-док деп атайды және температуралы қоймалардың жеткіліксіздігі бағаға тікелей әсерін тигізеді. Әрине, базарларда тауар ағындарын бақылау бойынша ақпараттық жүйе де жоқ. Бұл ретте өндірушілердің сөрелерге қол жеткізу тетігі бұрылмаланған баға негізін, әділетсіз сауда үстемесін және белгілі кезеңдерде бағалардың негізсіз өсуін құрайды. Коронавирус болмағанда мұны аңғармай жүре беретін түріміз бар. Төтенше жағдай салдары да бағаға әсер еткен. Диқандардың да дөңгелетіп отырған шаруасын қиындатты. Мына капуста мені жарылып кетті. Уақыты өтіп кетті. Мына капустаны 3 күннің ішінде жұлып ақпасақ, шығынға батқалы отырмыз. Өнімнен айырыламыз. Осылайша жарылып, шіріп жатқан өнімді шаруалары өздері шауып тастауда. Себебі тақырға отырған 40 қабат еккен түркістандықтар көкөністі қайда сатарын білмей отыр. Ауыл шаруашылық өнімдерін қазіргі таңда блокпосттардан кедергісіз өту мақсатында сонымен қатар ауыл шаруашылығы өнімдерін өткізу рейнттарын айқындау мақсатында басқа өңірлермен атап айтқанда 9 облыс қалалармен меморандум жасалынды. Ол жерде өнім өткізу рейнттарын сонымен қатар ауыл шаруашылығы өнімдерін кедергісіз блок бекеттерден өткізу мәселесі айтылған. Елімізде 40 қабатты тұтынушылар саны аз болғандықтан құнсызданып кетіпті. Жағдайдың қиындағаны сонша облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев үкіметтегілерден жәрдем сұрауға мәжбүр болды. Жас 1 килограмм 10-15 теңгеге дейін төмендеп кетті. Фермерлер үлкен шу көтеріп жатыр. Сондықтан министрліктермен бірге жаңағы қандай мүмкіншіліктер бар? Может, Ресейдегі логистикалық компаниялармен бірге отырып, облыстармен бірге отырып осы 250 мың тонна қазір капуста бізде дайын тұр. Соны как-то нам надо разместить вместе, мне кажется. А то это будет большая проблема, сразу хватит. Қазір балқып, шалқып жүрген ешкім жоқ. Қалталы кәсіпкерлер де тығырыққа тірелуде. Жабылудың аз-ақ алдында тұрғандары да жетерлік. 4 миллион халқымыз 42.500 теңге алып отқанда, жағдайы қиын болып отқанда, шағын орта бизнестің аяққа тұрмаған кезде біз ол үлкен бизнес кәдік. Сіздер аспаңыздар, сіздердің жағдайларыңыз бар, сіздердің қиыншылықтарыңыз бар, бірақ ол қиыншылық басқамен салыстырғанда басқа жағдайдасыздар. Сондықтан сіздер бұл мәселені көтермеңіздер. Алдымен біз халықтың, одан кейін жағы микро, шағын, орта бизнестегі жұмыс істеп жатқан азаматтардың солардың жағдайын ойлайық деп, соларға көмек көрсетіп, соларды аяққа тұрғызып, қолдап шыққаннан кейін ғана жағы үлкен бизнесті қарайық деген өтініш айттым. Бұл жерде үлкен бизнестің әрекеті мен айтпасам да түсінікті. Олар табыстарын күйттеп әлек. Ал Лукашенко аштан өліп қалмаудың амалын ойлап жүр. Нельзя впадать в крайности. Нельзя остановить работу ключевых отраслей экономики. Жизнь показала буквально через месяц-полтора, что мы оказались правы. Сейчас все говорят больше уже об экономике, о том, как будем жить дальше, о том, что 350 миллионов то ли еще будет. Людей будет в мире голодать. А я ведь полтора месяца тому назад ребром поставил вопрос. Сегодня уже никто не критикует за это. Беларусь президентінің сөзіне қарағанда пандемия салдары біз ойлағаннан да ауыр болмақ. Экономист Григорий Марченко болса, вирустың әсері туралы болжау әзірге мүмкін емес дейді. Тіпті әзілмен былай жауап берді. Альпинисты в горах, и один из них падает в пропасть. Они кидаются к краю пропасти и кричат ему: «Вася,
ты живой? Он снизу кричит: да. Они говорят: ты сильно разбился? А он кричит: не знаю, я еще лечу. Понимаете, вот с моей точки зрения, любые аналитики, которые сейчас дают количественные оценки, они или торопятся, или сами не понимают, потому что мы еще летим. Әлгі Вася мен бірге біздегі шенеуніктерді өз әлемінде ұшып жүргенде, үкіметтегілердің қандай препарат қабылдайтынын Марченко мырза түсінбейді ал. Әсіресе, ұлттық экономика вице-министрінің жұртты сабырға шақырған сөздеріне қатты таңғалыпты. У нас, правда, вышел героический заместитель министра национальной экономики где-то дней 10 назад и сказал, что по их оценкам никакого особо серьезного негативного воздействия на нашу экономику эпидемия коронавируса не окажет. Не знаю, что он принимал. Его, видимо, просто попросили, чтобы он сказал какие-то успокоительные слова. Но он сильно сам успокоился и слишком постарался успокоить всех остальных. Нұрлан Нығматулинде шенділердің әрекетіне таңданысын жасыра алмады. Сөйтсе, бізде құжатты сала мамандар емес, филологтар әдемілеп жазып шығады екен. Я вам еще раз говорю, вы когда большие начальники там подписи свои ставите, вы хоть читайте, что вы отправляете. Что у нас? Численность школы малочисленная, 600 или 500 учащихся. Мы должны подвергать опасности, не проведя экспертизы. Либо торгово-развлекательные центры численностью там 800 и менее, мы тоже должны смотреть. У нас вся проблема там, Хайрбек Айтбаевич. Строительством занимаются не строители. Экспертизой таких материалов и разработка таких документов занимаются филологи. Вот она и проблема возникает. Разберитесь. Білім және ғылым министрлігі де айды аспаннан бірақ шығарды. Ведомстводағылар онлайн-оқудағы олқылықтарға қарамастан, қашықтан білім беруде оң нәтиже бар деген пікірде. Сондықтан алдағы уақытта сабақтарды осындай форматқа ауыстыруға ниеттенген. Представители министерства в качестве одного из главных достижений отметили легкость освоения школьниками новых форм обучения и рост их самоорганизации и дисциплины. Вследствие чего предлагается часть школьных предметов полностью перевести в дистанционный формат и в ближайшем будущем подготовить 3360 видеоуроков на следующий учебный год. Родители некую легкость внедрения дистанционного обучения объясняют своей постоянной вовлеченностью в этот процесс. Вскоре родителям придется выходить на работу. Ғылым мен білімге жауаптылар эпидемиологтарды онлайн оқытайық десе, таңғалмайтын шығармыз. Оның үстіне бізде санитар дәрігерлердің тапшылығы қатты сезілуде. Арнайы кадрлар дайындайтын оқу орны да жоқ. В Казахстане уже полтора десятка лет вообще не ведется подготовка кадровых эпидемиологов. Существовавшие до 2005-2007 годов санитарно-эпидемиологические факультеты медицинских вузов были объединены с лечебными факультетами в факультеты общей медицины. С тех пор специальность эпидемиология исчезла из медвузов, отсутствуют даже квалификационные требования к ней. Наш оптимизм по поводу низкого уровня пандемии в стране, хотя и подтверждается фактами, но пока должен быть крайне осторожным в силу немногочисленности людей, способных профессионально оценивать тенденции эпидемии. Білімнің аздығынан біздің дәрігерлер ковидті басқа аурумен шатастырып алмай ма? Мысалы, қазір аллергияның қозатын кезеңі, ал оның белгілері менің білуімше коронавирус пен бірдей болып келеді. Сейчас начинается период аллергических заболеваний, полинозы. Особенно первая половина мая будет очень много. Ну, допустим, в Москве порядка 20-30% населения Москвы – это люди, которые страдают аллергией, которая придет. А симптомы те же самые. Понимаете, вот сейчас срочно надо обучить врачей, чтобы они понимали, не пошли по ложному пути, что это коронавирус, а это на самом деле как бы немножко другая ситуация. Академик Александр Чучалин ақыр заманда төндіре берудің қажеті жоқ. Коронавирус тал бесіктен жер бесікке дейінгі өмірімізде жанымызда болады дейді. Мы немножко, мне кажется, перегибаем палку, вот как бы драматизируя ситуацию в целом. Коронавирусом человек болеет, мать взяла его в грудь ребенка, через месяц у него уже появился коронавирус. И всю жизнь человек живет с этим. Это самое распространенное вирусное инфекционное заболевание у человека. Жоғарда айтқан Беларусь президенті де жұртты қорқыта бермеу керек деген ойын ашық жеткізді. Ни в коем случае не перенапрягайте людей. Не надо устраивать панику. Мы даже дошли до того, что мы напугали людей, что это такая зараза,
что надо бежать от тех, кто переболел. Те, кто переболели этой болезнью, это наш золотой фонд. Это люди, у которых мы берем забор крови, делаем плазму и лечим людей. Құрметті көрермен, айтарыңыз болса, пікір қалдырыңыздар, менің пікіріммен келіссеңіздер, лайк басып кетіңіздер. Бүгінге осы, жақсылықты жолғайық.